Kürmetli jerlestir, mine eski jılda sarıp salıp, jana 2023 jılda karsı alıp oturmuz. Ötken jıl el tarihindagı elölü oqiqalarmen esте kaluuda. Jetken jetistiklerimiz de alğan asuularımız da az emes. Jana gana memleket başısı Kasım Jomart Kemelulu Tokayev atap ötkendey, en mañızdısı tuñguş prezidentimiz elbasy Nursultan Abişulu Nazarbayevtin el bilgin öz ihtiyarımen tapşırıp beruü. Ata zañımızda belgilegendey Kasım Jomart Kemelulu Tokayev memleket başçılığın koluna alıp ışkı jäne sırtkı sayasattın tıraktılığın eldin äleumettik ekonomikalık damu karkın saktap el ümitin aktadı. Ötüp ketken 9 jılının Aktöbe öñiri üşin de bergeni mol berekeli kezeñ boldu. Oblysımız investisiya tartuuda, salık jıynap bюджетти нығайтуда республика бойынша алдыңғы қатардан көрінді. Аймағымызда көптеген әлеуметтік нысандар, білім және денсаулық сақтау мекемелерінің ғимараттары, мәдениет және спорт кешендері пайдалануға берілді. Біршама өндіріс ошақтары іске қосылып, жаңа жұмыс орындары ашылды. Бірқатар елді мекендерімізге газ тартылып, сумен қамтамасыз етілді. Даламызда төрт түлік малдың саны көбейіп, ауылдарымыздың рені кіре бастады. Aktöbe qalasının 150 yıllık meritoyu da abroymen atkarıldı. Köptegen jaña tırgın üyler salınıp, kolaylı baspanalar berildi. Sonun içinde atap öter jayt, äleumettik jağınan älsiz toptarga kayrımdılık jasap, alğaşkı jarnasın tölöge järdem bergen özümüzdün janaşır azamattarımızdın qatarının köbeyüü. Tırmıstın düzülgeninin belgesi ömürge kelip jatkan sabilerimiz köbeydi. Sonun esebinen қала тұрғындарының саны 500 000 асты. Осының бәрі береке мен бірліктің жемісі. Еліміздегі татулық пен тұрақтылықтың өздеріңіздің еңбектеріңіздің арқасында жеткен жетістіктеріңіз. Осындай ұстанымды үлгі етіп алсақ, алдағы уақытта да жақсы күндеріміз көп болмақ. Құрметті ақтөбеліктер, байырғы заманнан жылдың басы саналатын тышқан жылы мінекей келіп кірді. Жаңа 2023 жылдан үмітіміз мол. Шешім тұрған мәселелерді жетерлік. Тұрғындарымыздың өмір сапасын арттыруға, еңбек ақысын көбейтуге жоспарланған әрекеттеріміз бар. Атап айтар болсақ, қосымша инвестиция тартып, кәсіпкерлікті одан әрі дамыту, республикалық, облыстық деңгейдегі күре жолдарымызды күрделі жөндеуден өткізу, кезегіне сай елді мекендерді газдандыру, таза сумен қамтамасыз ету. Осының бәрін іске асыру алдағы уақыттың еншісінде. Ол тек саяси тұрақтылық пен өзара түсіністік болған жағдайда ғана іске асатын есте шығармағанымыз жөн. Береке мен бірлік бар жерде даму бар. Ендеше осы жылда ойымыздағы арман, тілегіміз жүзеге асып, бақ берекеміз таси берсін. Дорогие друзья, уважаемые актюбинцы, под Новый год принято подводить итоги. Если сделано, то как? Если не сделано, то почему? Уходящий год был для нас насыщенным и плодотворным. Во многом наши успехи достигнуты благодаря вашему труду, вашей поддержке при сохранении политической стабильности, мира и согласия. Но помимо наших достижений, надо признать, есть немало проблем, которых нам нужно решать вместе. Это проблемы экологии и инфраструктуры, состояние дорог и улиц, улучшение качества жизни жителей, повышение заработной платы, поддержка малого и среднего бизнеса, развитие сельского хозяйства, обеспечение населения качественным жильем. Мы в этом плане уверенно смотрим будущее, ибо есть все основания полагать, что намеченные проекты, направленные на улучшение качества жизни каждого актюбинца, реализуем своевременно. Реализуем благодаря и опираясь на вашу поддержку. Пусть в новом году нам неизменно сопутствует удача, а вашим лучшим начинаниям творческое вдохновение. Хочется пожелать, чтобы вы всегда были окружены теплом и любовью своих близких, уважением коллег и друзей, а отличное настроение и душевный подъем не покидали вас. Желаю, чтобы новый 2020 год стал для всех нас годом новых свершений и достижений. Счастья, здоровья, успехов и всего самого наилучшего. Қадырмен дағайын, келіп тұрған жаңа жылымыз құтты болсын, шақырықтарымыз шаттыққа толсын. Жаңа жылда өздеріңізге амандық, саулық тілегім келеді. Жаңа жыл ырыс пен ынтымақтың, татулық пен тыныштың жылы болғай.